Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен слоеный самсаны үйде дайындайтын боламыз. Бізге керегі ұн керек, одан кейін 1 кесе жылы су қажет, 1 жұмыртқа қажет және 1 қасық тұз қажет болады. Алдымен тұзымызды жылы суға қосамыз, одан кейін 1 жұмыртқаны ұнға салып, жылы суды аздап-аздап құйып отырып қамыр илейміз. Біздің қамырымыз тым қатты немесе тым жұмсақ, андай бұлжырақ болмау керек. Bir қалыпты қылып қамыр илеуге тырысыңыздар. 5 бармаққа немесе мантыға илейтін қамыр сияқты илену қажет. Сол кезде жайған кезде ол жақсы жайылады. Қамырымызды илеп болғаннан кейін бетін жауып 1,5 сағатқа тындырып қоямыз. Қамыр дайын болғаннан кейін 1,5 сағаттан кейін алып, оны жаямыз. Жұп-жұқа қылып жаямыз, яғни кәдімгі итке нан жайған сияқты қылып, жұқалығы сондай болу қажет. Қолдың сары майын ертіп аламыз. Жайылған нанымызға осы сары майды жағып шығамыз. Сары май болмаса, магазиннің майында қолдануға болады, бірақ та ол майдың проценті жоғары болу қажет. Негізі қолдың сары майымен өте дәмді болып шығады самса. Сары майды жақсылап жағамыз. Барлық жеріне прям шылқытып тұрып жағып, одан кейін қамырымызды ақырындап ораймыз. Орған кезде осылай ұзыннан орайсыздар да. Одан кейін бір неге дөңгелетіп, осылай дөңгелетіп қамырды морозилкаға 1,5 сағатқа қойып қоясыздар. Жаңағы май қату үшін. Қамырымыз дайын болғанға дейін біз салмасын дайындап аламыз. Тартылған етке қуырылған пияз бен капустаны қостым. Алдын ала капуста мен пиязды мен қуырып алдым. Сіздер өз қалауларыңызша картошканы да қосуға болады. Салмамыз дайын. Енді нанымызды морозилкадан алып шығамыз. Осылай кесіп, оны дөңгелек қылып дайындап аламыз. Жайған кезде ұнды қатты көп қосуға болмайды. Себебі ұнды көп қоссаңыздар, самса слоеный болмай қалады, яғни қытырлақ болмай қалады. Сол себептен ұнды аз мөлшерде ғана себу қажет. Осындай дөңгелек формада жайып, ішіне салмасын салып, самсаны дайындап аламыз. Формасын өз қалауларыңызша басқаша қылып та жасауға болады. Мен бұл жерде 3 бұрыш қылып жасадым. Дайын болған самсаларымызды бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз, және де кунжут немесе мак себуге болады. Мен макты қолдандым. Духовканы алдын ала қыздырып аламыз. Қызып тұрған пешке 180 градусқа 30 минутқа салып аламыз. Біздің самсаларымыз піскен кезде өте дәмді болып шығады. Өте қолжетімді тестасының өзі. Дайындалу жолы өте оңай. Жасап көруге кеңес беремін. Самсалар өте қытырлақ болып шығады. Дәмі өте керемет енді. Жасап көріңіздер. Және менің каналыма тіркелуді ұмытпаймыз.